Шоқан Уәлихановтың арғы атасы, яғни Уәлиханның әкесі кім? Абылайхан. Дұрыс, Абылайхан. Араб цифрлары нешеу? 10 цифр бар ғой, 9. Жоқ. 10 цифр ғой, сол 0-ден 9-ға дейін. Дұрыс. Ең тез жылдамдық неге тән? Жарықтың жылдамдығы. Аха, қанша екенін білесің ба? Ол 150 миллион. Жоқ. А, 8 метр секунд, 300 000 Аха, 300 000 километр секундына. Километр секунд, дұрыс. Бұрынғы Гурьев қазіргі қай қала? Атырау. Дұрыс. Ең танымал әлеуметтік желі? Инстаграм, Ватсап, Тик Ток. Жоқ. Фейсбук емес? Фейсбук, дұрыс. Қандай тәуелсіз Қазақстан қатысқан алғашқы жазғы олимпиада? 94-те болған жоқ па, білмедім. Білмейсің ба? Атланта, 1996 жылы. Шығыс Рим империясының астанасы? Константинополь. Дұрыс, Константинополь. Жаңа жыл 1 қаңтардан басталады деп бекітіп кеткен кім еді? Білмедім. Білмейсің ба? Юлий Цезарь. Цезарь. А, Юлий Цезарь. Әлемнің көп бөлігінде қолданылатын күнтізбе, яғни календарь қандай? Георгий емес, Георгия ма еді? Георгия ма? Григориан. А, Григориан, иә, Георгия. Ең суық астана? Астана и Улан Батор. Дұрыс, Улан Батор. Қай елдің астанасы? Моңғолияның. Дұрыс, Моңғолия.